моего коллеги. Бізде просто қазақта мақал бар да, аузы қисық болса да байдың баласы сөйлесін дейді. Сондықтан кешірім сұраймын, вот ол диагноз. Я за него извиняюсь. И тағы да мына халқымыз. Алмазбек, это за кого ты извиняешься сейчас? За кого извиняешься, скажи? О, за тебя извиняюсь. За меня, за что ты извиняешься? Ну, за твое нелицеприятное поведение. У меня нормальное поведение. Аузы кишки. За меня не надо. Аузы кишки после этого байдем балась. Следи за собой лучше, понятно тебе? За собой следи. За собой следи, еще раз тебе говорю. А это другой диагноз. Ренжимен, сөз мәнісін білмеген, ел мәнісін білмейді. Ел мәнісін білмеген, жер мәнісін білмейді. Жер мәнісін білмеген, ер мәнісін білмейді. Ер мәнісін білмеген, бар мәнісін білмейді. Бар мәнісін білмеген, мал мәнісін білмейді. Мал мәнісін білмеген, ал мәнісін білмейді. Ал мәнісін білмеген, бер мәнісін білмейді. Бер мәнісін білмеген, не мәнісін біледі? Сондықтан барлықтарыңызға рахмет. Амандықта болайық. Рахмет сау болыңыздар.